Азамат, қош келдіңіз. Енді әкелер тақырыбына сізді шақырғанымыз ол тегін емес. Әкелер туралы сайт ашқан екенсіз. Ол қандай сайт, неге әкелер туралы, оның мақсаты қандай? Мен өзім 21 жасымда отбасын құрдым. Қазір Аллаға шүкір балалы шағалымын. Өмірде көп ситуациялық жағдайлар кездеседі. Бір жауап таппайтын сұрақтар болады. Сондай мәселелерді ойласып келіп, осы сайт аштым, әкелерге арналған. Неге әкелерге арналған? Біз көп жағдайда мысалы бала тәрбиесі деп айтамыз, баланы қалай тәрбиелейді деп айтамыз, баламен қалай сөйлесу керек деп айтамыз. Негізі бұл жерде ең бірінші отбасының жаңағы ұйытқысы. Әйел дейміз ғой, ана, яғни. Ал ол жаңа осының барлығына жауапты, ол бірінші тұлға ол әке. Әкенің жаңағы, егер әке сыртта қалай жүреді, егер әкенің сырттағы жүрісі тұрсы, өзінің жаңағы істеп жүрген тіршілігі бұрыс болса, ол міндетті түрде отбасына әсер етеді. Яғни бірінші мәселе бұл жерде бала тәрбиесі емес, әке тәрбиесі. Біздің әкелеріміз қазір қандай? Оның ішінде мысалы жастар қазіргі отбасына қаншалықты жауапты? Олар балалармен қаншалықты уақыт өткізеді бірге? Олар жұбайымен қарым қатынасы қалай? Олар балалармен кешке жұмыстан келгеннен кейін қалай уақыт өткізеді? Демалыс күндерін уақыт арнай ма балаларына? Осындай мәселелерді жинастырып келіп, қазақ сайтын аштық. Бұл осы уақытқа дейін болмаған. Осы уақытта бізде жаңа ана мен балаға арналған сайттар, балаларға арналған сайттар бар. Көп емес, бірақ бар. Ал біздер сол әкелерге арнап, осы әкелердің тәрбиесін, әкелер түзелсін. Бірінші, әкелер түзелсе, оны отбасындағы жағдайда түзеледі деп осы уақытта сайт аштық. Енді ол сайтқа кімдердің әңгімесін беріп жатсыздар? Жалпы кімдер оны оқып жатқан? Нәтижесі қандай? Сайттың ашылғанына бір екі аптадай уақыт болды. Сол уақыттың ішінде 50-ге жуық материал жариялап үлгердік. Сол материалдардың жалпы санын қараған кезде екі аптаның ішінде 15 мың рет оқылған екен. Бұл өте үлкен көрсеткіш. Оның ішінде біздер қазір мынау қазақ педагогикасы дейміз ғой. Мысалы қазір кітап дүкендеріне барсаңыздар, орыс әдебиеттері балаларға аудармалар, мына француздар баласын қалай тәрбиелеген, жапондар баласын қалай тәрбиелеген деген сияқты кітаптар көп та. Ал біз қазақ бір бала тәрбиелемеген сияқты болып көрінеді. А бірақ негізінде олай емес. Біздің жаңа қазақта арыс айтпаған кезде, алаш арыстары дейміз ғой, Мағжан бар, Мағжан Жұмабайұлы, Ахмет Байтұрсынұлы, Әли хандар кешегі, Халел Досмұхамедовтер, Жүсіпбектер, Сәкен Сейфуллиндар. Міне осы кісілердің еңбектерін қазір сайтқа жариялап жатырмыз негізінен. Бұл жерде бұл еңбектері, мысалға мен бір мысал келтірейін, Халел Досмұхамедұлының «Оқушының сауығын сақтау» деген кітабын басадық жақында. Сосын Мағжан Жұмабаевтың «Педагогика» еңбегі. Осы еңбектерде қазақтың баланы қалай күту керек, баламен қалай қарым қатынас жасау керек, осының барлығы сол кітаптарда бар. Бірақ өкінішке қарай олар бізде елімізде таралу жағынан ол баспадан шықпаған. Сіз біраз фото алып келген екен, солай болса экранға берсек. Мына суретті алып келген себебім, қазіргі таңда бұл осы үрдіс көп отбасында бар. Өзімнің басымда өтті бұл. Бізге де таныс. Басында ойланасың, қалай болады, үйге қонақ келеді, ағайын туған келеді. Балалар кішкентай, олар сурет салғысы келеді. Одан кейін олар не екені қызық, қабырғаны сызуға. Қабырғаны сызуға өздері бейім келеді балалар. Қағазды емес, қабырғаны сызып тұрады. Осы жерде ата-аналардың көп үлкен қателіктері болады, істейтін жаңа балаға тыйым салу, яғни қалай тыйым салу? Зеку, балаға ұрсу, қабырғаға сызба, не істеп жатсың емес. Балам, бұл қабырға сызу үшін арналмаған. Бұл қабырғаға сығанша кел, біз екеуміз мына қағаз тастайық деп осындай бір альтернатива ұсыныс беру керек та. Егер баланы бір нәрсені шектейтін болсақ, оған міндетті түрде басқа бір ұсыныс беру керек оған. Өзіміздің басымыз өткен кезде мысалға біз қалай жасадық. Басында мысалға қабырғаға қысып жүрді балалар. Үйге қонақтар келеді, сұрайды мына балалардың суреттері қалай. Біз оны түсіндіреміз, балаға біз шектемейміз, еркіндік береміз. Бірақ соның бір үлкен нәтижесін көрдік. Мысалға біздің үлкен ұлымыз, Мұстафа деген үлкен ұлымыз, мысалға ерте сөйледі, ерте тілі шықты. Қазір мысалға тәп-тәуір сурет салады. Оның жасында мен мысалға мектепке барған кезінің өзінде де мысалға өйтіп сурет сала алмағам. Қазіргі балалардың бір зеректігі дейміз ғой, мынау зердесі, олардың ойы ұшқыр. Ата ана соған жағдай жасаса, қазіргі балаларда өте үлкен мүмкіндіктер көп. Жақсы, келесі суретке байланысты. Мына жерде мысалға көп отбасына кездеседі. Мен қонақта боласың, ағайын туған барасың, достарыңа барасың. Сол кезде жаңа балалар 4 жасқа, 5 жасқа толған балалардың өздері тамақты мысалы өздері ішуге бейім емес. Яғни анасына қарап отырады, анасы қасықпен алады, аузына салады деген сияқты.
Ал осы, бұл дұрыс емес, кезеген бала, бір жасқа толған баланың өзі, өз тамақтанып, өзі қолына қасық ұстап, өз тамақтану керек. Бірақ оған қалай жеткізу керек баланы? Бұл ретте, мынандай әдіс қолдандық біздер. Балаға кішкентай кезінде, жаңағы бала белі қатайып отырады ғой. Сол кезде баланың алдына оның тамағын өзіне беру керек. Ешқандай кедергі жасамау керек. Бала қайтып жейді. Қолымен жей ме, қасықпен жей ме, балаға тыйым салмау керек. Иә, ол белгілі бір деңгейде оны шашады, оны төгеді тамағын, өзінің бетін былғауы мүмкін, жерді ластауы мүмкін, бірақ солай басталады дейсіз. Солай басталады бәрі. Оған үлкен бірақ сабыр керек. Ата-ана тарапынан, мүмкін ата-әжесінің тарапынан үлкен сабыр керек, бірақ бала тез дағдыланып кетеді өзі тамақ ішуге. Мысалы, біздің үш баламызда да солай. Олар қазір өздері тамақ ішеді, біздер оларға араласпаймыз, тамақтарын алдына қоямыз, өздері тамақтарын береді. Жақсы, бір қарапайым ғана мысал, бірақ осыны ескеретін болса, әсіресе жас ата-аналар жақсы нәтижесін береді дейсіз ғой. Өткенде Инстаграм желісінде бір келіншек жалпы әкені үй түрлігіне араластырмаңыздар. Қазан ошаққа, баланың киімін ауыстыруға, әке ол тірліктермен айналыспау керек деп жазған екен. Сіздің көзқарасыңыз қалай осы мәселеге? Бұл мәселеде негізі әке. Ол тек қана мына сыртта отбасына қажетті дүниелерді, отбасына қажетті мәселелерді шешу шығана емес, сондай ақ әке үйіне келгеннен кейін сол отбасындағы шаруадағы тіршіліктегі көптеген жұмыстарға жауапты да. Енді бұл жерде бұл мәселеде жалпылама пікір айту қиын, мысалға әр отбасында әр өзінің заңнамалары болады. Иә. Бірақ мен жаңағы әйелге әкенің ер адамның көмектеспеуі деген нәрсені қолдамаймын. Мысалға айталық былай болсын. Өмір болғаннан кейін кейде әйел адам сыртқа шығады, жұмыстарымен жүреді, мектепке баруы мүмкін, ауруханаға баруы мүмкін деген сияқты. Әке баламен қалады үйінде. Енді сіздің балаңыз мысалға қарны ашып тұрса, сіз оның анасын күтіп отырмайсыз, оның тамағын беру керек болады. Мүмкін беті қолын жуу керек болады, мүмкін бір жерді жинап тастау керек болады. Ол жерде әке ол сол жауапкершіліктерді өзі мойнына алады. Яғни ол ер адаммын деп диванда жата беру дұрыс емес. Онда тұрған ештеңе жоқ дейсіз. Онда тұрған ештеңе жоқ, көмектесу керек. Бірақ әр нәрседе бір шек болу керек, иә? Әр нәрсенің өзінің шегі бар, бірақ белгілі бір деңгейде әйелге қолғанса керек. Мен де мысалға ер азаматымның ыдыс жуып тұрғанын көрмеймін, тіпті оны қаламаймын да, оны елестете де алмаймын. Сол сияқты дұрыс айтасыз, әр отбасының өзінің бір ұстанымдары бар. Дегенмен де қолғабыс болып, кейбір жерде көмектесіп жіберу де тұрған ештеңе жоқ. Ал енді түбегейлі қазан ошақтың тірлігіне араласқаны ер азаматтың бір ерсі көрініп тұратыны рас. Мына фотосуретке байланысты не дейсіз? Бала тәрбиесі деп жатамыз ғой. Бала тәрбиесі мысалы ол тек қана кітаппен ғана өлшенбейді. Сондай ақ жаңағы мультфильмдер бар, түрлі жаңағы бейнероликтер бар. Тіпті оның ішінде жаңағы ән күй де кіреді. Біздің отбасымызда қазіргі жалпылама айтсақ, қазір балаларға кешегі кеңестік кезеңдегі мультфильмдерді көрсету өте қиын. Олар қазіргі балалар оны көргісі келмейді. Оның бояуы қанық емес қазіргідей. Бірақ әрине кеңестік кезеңнің екі жағы да болды. Жаман жағы да бар, жақсы жағы да бар. Бірақ оның бір жақсы жері болды. Ол кездегі мультфильмдер қазіргі біздің баламыз көріп жүрген мультфильмдегі қатыгез емес еді. Мысалға ол кездегі мультфильмдер қарапайым, бір тәрбиелік мәні бар мультфильмдер еді. Өткендегі бағдарламада қонақ болып келген Жандарбек Бұлғақов ақын өзінің әкесінің қызыл қамшысы мәңгі менің есімде дейді. Бүгінгі таңда біз балаларымызды қалай жазалап дейміз бе, әлде жалпы осы дұрыс па? Өзім жағдайымды айтатын болсам, мысалға менде балаларым әлі кішкентай, оларға бір ұру қамшы жаңағыдай күш көрсету емес, көп жағдайда түсіндіріп айту, оның жағдайына кіру. Әлбетте бала ол бала ғой, ол бала не үшін бала, ол санасы бар, ол әлі кішкентай екенін айтып тұрмыз ғой. Әке ол әке ретінде жаңағы өзінің өмірден көрген тәжірибесі бар, жаңағы үйренгені бар, өзі өмірден көргені бар, ол сол арқылы баласын тәрбиелеу керек деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз, кезінде әкеміздің бір ғана көз қарасынан ұғатын едік. Сондай мысы бар, барлық айтар ойын көз қараспен ұғындыратын, жатқызып тұрғызатын әкелердің саны сиреп бара жатқан сияқты, иә? Сондықтан әркім ана болсын, әке болсын, тәрбиені өзінен бастау керек. Өзін іштей дайындау керек үнемі, иә? Көп-көп рахмет.